Құрметті президент мырза, ең алдымен шақыруымды қабыл алып, Қазақстанға арнайы сапармен келгеніңіз үшін ризашылымды білдіремін. Бұл сапар екі ел арасындағы ынтымақтастықты дамытуға тың серпін берері сөзсіз. Қадірлі ханымдар мен мырзалар, біз бүгін Германия президенті Франк-Вальтер Штайнмайер мырзамен келіссөздер жүргіздік. Екі жақты байланыстарды нығайту жолдарын талқыладық. Сондай-ақ, өзекті халықаралық мәселелер жөнінде пікір алмастық. Биыл Қазақстан мен Германия арасында дипломатиялық қатынас орнағанына 31 жыл толды. Осы уақыт ішінде жоғары деңгейдегі саяси диалог қалыптасты. Өзара тиімді сауда, экономикалық және инвестициялық ынтымақтастық қарқынды дамуда. Мәдени-гуманитарлық байланыстардың аясы кеңейді. Серіктестікті жандандыру үшін әлеуетіміз мол екенін атап өткім келеді. Атап айтқанда, Маңғыстаудағы жасыл сутегін өндіруге арналған бірлескен жобаның маңызы зор. Немістің озық технологиясы мен тәжірибесі негізінде кәсіби мамандар дайындау қажет. Осы ретте Ақтауда Қазақ-Неміс инжиниринг институты ашылады. Бұл жобалар екі елдің студенттері мен мамандары арасында тәжірибе алмасуға жол ашады. Экономиканы өндіріс саласын білікті кадрлармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Тағы бір аса маңызды сала – мәдени-гуманитарлық байланыс. Елімізде неміс ұлтының 226 мың өкілі өмір сүреді. Олар Қазақстанды үркендетуге елеулі үлес қосып келе жатыр. Германияда 1 миллионнан астам бұрынғы отандастарымыз тұрады. Бұл халықтарымыз арасындағы достықты нығайта түсетін алтын көпір. Біз осы саладағы ықпалдастықты тереңдетуге ниеттіміз. Сонымен қатар, біз сауда-экономикалық қатынастарды дамыту жолдарын талқыладық. Қазақстан Германияның Орталық Азиядағы негізгі экономикалық әріптесі. Германияның Орталық Азия елдерімен алыс-берісінің 83% біздің елге тиесілі. Былтыр екі жақты сауда-саттық шамамен 10 миллиард доллар болды. Қазақстан Германияның басты 50 экономикалық серіктесінің қатарына кіреді. Сондай-ақ, осы елді мұнаймен қамтамасыз етіп отырған негізгі 4 мемлекеттің бірі саналады. Біз экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне қадам бастық. Өзара тиімді қарым-қатынасты нығайту өте маңызды. Сол үшін президент Штайнмайерге екі елдің мүддесіне сай келетін бірқатар нақты ұсыныс айттым. Мемлекеттеріміздің экономикасы көп жағдайда бір-бірін толықтырады. Технологияларды шикізатқа алмастыру формуласына негізделген қатынас екі тарап үшін нәтижелі болмақ. Қазақстан-Германия экономикасын энергиямен және қажетті шикізатпен тұрақты қамтамасыз ете алады. Бұл қазіргі күрделі геосаяси және геоэкономикалық кезеңде аса маңызды. Неміс тарапының өтініші бойынша Швед қаласында мұнай өңдеу зауытына Қазақстан мұнайын жөнелту соның нақты мысалы. Жоспарланған шараларды тиімді жүзеге асыру үшін Штайнмайер мырзамен талқыланған бірнеше мәселені шешу қажет. Соның бірі көлік-логистика байланысын күшейту. Бүгінде орта дәліз деп аталатын Транскаспий халықаралық көлік бағытының маңызы артып келе жатыр. Біз мұны кездесу барысында ерекше атап өттік. Орта дәліздің негізгі бөлігі Маңғыстау облысы арқылы өтеді. Штайнмайер мырза батыс елдері басшыларының ішінде осы өңірге бірінші болып барғалы отыр. Біз көлік-логистика инфрақұрылым дамыту қажеттігіне баса назар аудардық. Бұл саланың келешегі зор. Қазір Еуропа одағында Global Gateway стратегиясы жүзеге асырылып жатыр. Соның аясында қолға алынған бастамаларға Қазақстан жобаларын енгізу мәселесін талқыладық. Біз жасыл энергетика, аса маңызды шикізат, арнайы экономикалық аймақ, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, қаржы және басқа саладағы байланыстарды нығайту жолдарын қарастырдық. Себебі бұл бағыттар бойынша ынтымақтастықты дамытуға мол мүмкіндік бар. Сондай-ақ,
бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін күшейту туралы пікір алмастық. Келесі мәселе халықаралық күн тәртібі. Әлемдегі түрлі саяси, экономикалық шиеленістер елімізді алаңдатып отыр. Әрине, барлық түйткіл халықтардың болашақ ұрпақтың игілігі үшін бейбіт жолмен шешілуге тиіс. Өздеріңізге мәлім, бұған дейін Қазақстан дауласқан тараптарды бітімге шақырды. Оларға келіссөз жүргізу үшін бейтарап алаң ұсынды. Еліміз дауларды дипломатиялық жолмен шешу ісіне берсене атсалысуға дайын. Қорыта айтқанда, Штайнмайер мырзамен келіссөздер нәтижелі болды. Ынтымақтастығымыз жаңа деңгейге көтеріледі деп сенемін.